Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мексибаева. Рика телеарнасы сіздерге 15-ші наурызға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулин Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. Қаламыздағы бес саусақтан бал тамған көркемөнер лицейінің ұстаздары мен олардың шәкірттерінің қолдарынан жасалған түрлі бұйымдарды облыстық өнер мұражайынан сәндік қолданбалы өнер көрмесінен көре аласыздар. Рухани жаңғыру бағдарламасының тәрбие және білім жобасының аясында ұйымдастырылған көрмені 1 наурыздан бастап таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін көруге болады. Кіру тегін. Наурыздың 17-ші жұлдызында қала тұрғындары мен қонақтарын Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармониясының достық сазы фольклорлық ансамблінің наурыз мерекесіне арналған жаңа күн атты концерттік бағдарламасы өтпек. Кеш қонақтары Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері әнші Өмірқұл Айниязов, әнші Жадыра Арыстанова, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі жұлдыз Нұрқасымова, Нұрлан Әбдібеков, Динара Шынарбаева және тағы басқа өнер жұлдыздары қатысады. Өтетін орны өнер орталығы 17 наурыз сағат 17:30. 21 наурызда ел жүрегі Астана қаласының 20 жылдығына орай әнші композитор Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ұлықпан Жолдасовтың 35 жылдық шығармашылығына арналған «Жайна Астана» ән кеші ұйымдастырылды. Өтетін орны өнер орталығы, уақыты 18:00 және 20:00. Ұйымдастырушы Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармония. Назарларыңызға 16 наурызға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 2, түнде 4 градусқа дейін салқындайды, аздап қар жауады. Алғада сынап бағанасы күндіз 2 градусқа дейін төмендейді, түнде 4 градусты көрсетеді, күн бұлтты. Хромтау ауданында ауа райы күндіз 4, түнде сынап бағанасы 5 градусқа дейін салқындайды, күн бұлтты. Бадамшада сынап бағанасы күндіз 4, түнде 6 градусқа дейін төмендейді, күн ашық. Және Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 1 градусты көрсетсе, түнде 4 градусқа дейін суытады, күн бұлтты. Сенім клиникасында көктемдік жеңілдіктер. Дәрігер-терапевт Әлімқұлова Сәуле Нұрлановнаға және дәрігер-акушер-гинеколог Төлеуова Жанаргүл Хамитқалиевнаға қабылдау 20% жеңілдікпен өткізіледі. Байланыс телефондары 53 00 53. Студияда болған Эльнура Мектебаева, сау саламатты болыңыздар. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.